Павлодарда ұстаздар форумы өтті. Шараға өңірдегі жыл бойы өздіктеп танылған мұғалімдер қатысты. Оған Аманат партиясының облыстық филиалы мұрындық болған. Форум аясында ұстаздар өзара тәжірибе алмасып, саладағы қордаланған мәселелердің шешу жолдарын қарастыр. Қазіргі таңда ауылдарда арнай пән мұғалімдер жетіспейді. Білікті мамандарды тарту үшін оларды баспанамен қамту керек. Оларды шешудің оңтайлы тетіктері талқыға салынды. Жиын соңында ұстаздар күніне орай педагогтерге алғыс хаттар мен дипломдар табыс етілді. Ең бастысы мынау ауылдық жерлерге мамандарды тарту, ол үшін ең бастысы мынау үй мәселесі шешу мәселесі ең бірінші болып тұр. Өйткені бүгін таңда ауылдарда мынау айтамыз ғой, математика, физика, орыс тілі және тағы басқа мұғалімдер жетіспеушілігі көрініп тұр. Ең бастысы мына қала мен ауылдардың мектептерінің білім сапасын теңестіру. Бізде кадр тапшылығы жоқ. Бүгінгі күні барлық мамандық бар, бізде жас мамандар да келіп жатыр. Мектепте жалпы 21 мұғалім, оның ішінде 3 жас ұстаз еңбек етуде. Жас мамандар бізде үймен қамтылған, барлық жағдай жасалынған, ешқандай ондай мәселелер туындап жатқан бір қиындықтар жоқ деп ойлаймын.